Қазақстанда жыл сайын қыркүйектің 15-і мен қарашаның 15-і аралығында емханаларға тіркеу науқаны жүргізіледі. Бұл пациенттерге бұрынғы қызмет көрсеткен медициналық мекеме ұнамаса, жаңасын таңдауға мүмкіндік береді. Таңдау азаматтардың өз еркінде болғанына қарамастан, емханалар тұрғылықты жерге жақын емханаларды таңдауға кеңес береді. Бұл науқанның ерекшелігі, біз осы поликлиникаға қарайтын адрестерде тұратын пациенттеріміз осы поликлиникаға тіркелуге мүмкіндік алады. Сол себепті оған қажетті жаңағы медициналық көмекті уақытылы ала алады. Үйге врачты, дәрігер шақыруға, медсестраларды үйге шақыруға жаңағыдай бір сұрақтары болса, егер ауыр балалары ауырса, үйге шақыруға мүмкіншілік беріледі. Медициналық ұйымдарға тіркелу науқанында тіркелген пациенттер одан алынатын алғашқы медициналық жәрдемді тек келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ала бастайды. Оның өзінде медициналық сақтандыруы болуы шарт. Белгілі бір медициналық мекеменің нақты пациенттерін учаскелік қызмет жүргізетін халық санағы анықтайды. Бұл тіркеуге қажетті құжаттар жаңағы бұл үлкен адамдарға 18-ден асқан адам 16 жастан асқан балаларға соңғы диагностикалық флюорографиясы болу керек, және де өзінің жеке төлқұжаты болса болады. Және регистратураға келіп, медсестрадан справкасын алып, регистратураға келіп тіркелсе болады. Осы біздің территорияда тұратын халықтың санағы жүргізіледі. Әр отбасының санағы, балалар қанша үйде тұрады, немесе жаңағы келген қонақтар болса да, мысалы кейбір кісілердің ата-аналары келіп атады осы жаққа балаларының қолына тұруға. Сондай адамдарды біз шақырамыз жаңағы біздің емханаға тіркелу үшін. Себебі егер де жаңағы қажетті медициналық көмек көрсету үшін бізге қолжетімді болу керек ол кісі бізге тіркелгені. Себебі біз егер де оны ары қарай жаңағы диагностикалық шараларға жаңағы лабораториялық зерттеулерге жолдама беру үшін ол біздің организацияға тіркелуі керек. Сосын тіркелетін болса біз тегін медициналық көмек жүргізе аламыз. Электрондық цифрлы қолтаңба болған кезде емханаға электронды үкіметтің egov.kz порталында тіркелуге болады. Ол үшін денсаулық сақтау бөлімінде медициналық санитариялық алғашқы көмек көрсететін медициналық ұйымға бекіту қызметін таңдау қажет. Барлық жолдар толтырылғасын пациент туралы ақпарат емханаға жетеді. Егер барлық амалдар дұрыс жасалса, өтініш берушіге медициналық мекеменің электрондық цифрлы қолтаңбасымен расталған тіркеу туралы хабарлама келеді. Дегенмен бұрынғы медициналық ұйымның қызметіне көңілі толатын пациенттер сол мекеменің қызметін ары қарай да ала берсе болады. Тіркеуден өту әр Қазақстан азаматына міндетті, себебі өзіне қол жетімді медициналық көмек алу мақсатында бұл шара жасалуда. Сол себепті қала тұрғындарын тіркелуге шақырамын.